Олақта керей пойыз деген пойыз бар, кішкентай. Оо, кәдімгі жаңағы тоқтамайтын жер жоқ. Сонымен жаңа бергенмен Досмағамбет екеуі сол Москваға жетеді ғой, қалын вокзалдан түседі. Сосын сұрастыра, Мекеге барасың деп, сол Кремльге барған ғой. Екеуі Кремльге барады, басында жаңағы қызықтап қолда қалпағы бар, қызықтап қоржында. Қоржын ғой, ол шамадан қайда болды. Әдемі шашақтап деген қоржынға салып алған. Орап-орап жүріп. Сол Кремльдің алдына барады, алып барады, Кремльдің алдына барғаннан кейін екі шалы отырады, бұл қалай енді. Киімдері қандай? Қазақы киім ғой. Қазақы киім ғой еді. Онда шапан, андай басында қалпақ, қалпағы бар. Иә. Аяғында кебіс мәсісі бар. Кебіс мәсісі. Күздігүні ғой енді. Иә, енді күздігүні ғой, күздігүні ғой. Досмағамбет қандай формасы, қандай еді осының? Досмағамбеттің правасы қара торы киген, әдемі киген, қырма сақалды кісі еді. Қырмұрынды ма? Иә, қырмұрынды. Сейітбекке ұқсамайды енді көп. Сейітбектің жаңағы бір қарындасы бар, Досмағамбеттің бір қызы бар. Сол Досмағамбеттің бір қызы бар жаңағы баяғы. Бір осы Тынысбектің әпкесі болған. Иә, соған ұқсаған. Соған ұқсаған. Қара торы. Ол отырады екеуі. Сол кіріп жатыр, шығып жатыр, орта жерден келген екі шал отыр. Онша орысша да білмейді. Енді пысық қой екеуі, әйтпесе оны Москваға бара ма, орысша білмесе де пысық, әйтеуір жаңағы барған ғой. Сосын бір орыс келіп жаңағы сұрайды ғой, қаяқтан келдің деп. Біз Орта Азиядан келдік, Қазақстаннан келдік дейді, бізге Сталин керек деп айтады дейді жаңағы. Бұлар тіке Сталинге жоқ кірмекші ғой, енді қайдан білсін, жеті қайшысы бекісіп бергенін. Сосын сөзінде түсінбейді, Сталин дегеннен кейін бұл қайтадан барып жаңағы Кремльге барып, Калининге кіреді бұлар. Калининге кірсе, Калинин шақыр депті. Екеуіңді алып кел депті ғой Кремльге. Ол Кремльге кіргізу қиын ғой. Қалай кіруге ол? Кремльге соның екеуіңді алып барды Кремль. Калининге алып барған ғой. Калининге алып барғаннан кейін Калинин орнынан түрегеледі, құшақтап екеуін отырғызып, переводчикті алып келеді. Соны айтады, осындай деп. Сол басын шайқап отырады дейді Кәлін. Сөйтсе Кәлін бекітеді екен ғой, оның жоғарғы совет. Президент Верховный совет екен ғой, жерді вечный бекітіп беретін Кәлін. Соны жаңағы қазақ дейді жаңағы переводчигі. Бұны деді гостиницаға алып бар депті екеуін. Гостиницаға алып бар, жақсылап тұрып шомылдыр, тамақтандыр. Сосын ертеңіне, жыл сорада жатқыз, ертеңіне Москваны аралап қыдыртқыз, мынандай қаржы ал дейді. Сол тапсырма береді. Сосын бидеп айт дейді ғой. Бұлар қайтып отырда үш күн болсын, демалсын, Москваны көрсін. Қайтадан үш күннен кейін пойызға мінгізіп жібер еліне. Бұлар барамын дегенше жер өзіне қайтарып береді егесіне. Қызы кітаптағы жазылған жер қайтадан беріледі өзіне. Түгелмен. Бұлар барамын дегенше дейді. Сонымен бұлар сол 12 күн 13 күн жүріп Москваны әбден аралайды, сөйтіп жаңағы келсе анау тақыр көлден жайылмадан сорғұдықтан жел көшіп келіп жатыр екен. Сорғұдыққа жер? Сорғұдық мына авангардтың бер жағында. Авангардтың бер жағында сорғұдық деген осылай қарай кетеді сорғұдық. Біздің жеріміз ғой сорғұдық. Сол шамасы қажет деген ғой. Шамасы осы біздің 23-ші рәжеден былайырақ сорғұдық. Былай болғанда ана авангардтан көктам деген бар ғой, көктам. Бір жағы. Иә, сол көктамның үсті сорғұдық тұрады. Боқтай деген соған дейін барады. Барады, иә. Өйткені анау жаңағы полказарма деген біздің жеріміз ғой сол. Иә, соның үстімен боқтай кетеді. Сорғұдық мұне аяғында соның. Содан сөйтіп көшіп келіп жатыр дейді. Қай жерге келді? Мынау 23-ші рәжидің шел жағында бір кес көпірді көрдің ба? Иә. Ол уақытта шелеген әлі жоқ қой. Ол уақытта шелеген әлі жоқ. Соның алдында жағалай үй тігіп жатыр екен. Кес көпірдің ба? Оны енді көрдім ғой мен енді. Соны барғанда жаман балаға да қараған жоқ. Анау жағы
тура кәдімгі авангардтың көк бітісіне кеп қоныстанып жатыр екен. Бір қолымызға Калининнің не қылған сонымен барыпты екі ауданның басшылары жиналып тұрады екі мыңды авангард тек қана авангардтың отырған жері ғана қалсын. Карстерге. Иә, авангардқа жаңа каристерге. А басқа жерінің бәрі өзіне қайтарылып берілсін деген ғой. Жаңағы қайтарып жіберген Қызылбайдың сүтті тұғдығын мынау жағы қамысқағын бәрі өзімізге қайтарылып берген екен. Бес жар мына неге Баянбай, былай қарай жаман бала. Алаша тау жақта алаша қарай. Жердің бәрі қайтарылып берілген, енді барады да каристер қыспаққа қалады. Енді жер жоқ қой жаңа екпіннің жерін бермекші болған ғой. Енді жерді өзіне қайтарып берген, енді барғанда неден? Барғанда аржа шелден енді мынау авангардтың қазір тарбап қойып жүргені де сол. Дарияның арғы бетіне егеді, мынаяғы тауға қарай ол неге қарай егеді. Біз шекарамыз сонда канал бар. Жаңағы авангардтың отырған жерінде граница бар ғой. Границадан бері қарай өтпейді. Ар жағы мына көкжиде дегенің бар мынау. Айтарты ба көкжиде. Ода бізге. Былай қарай қамысқақ та бізікі іргесіне дейін ана жердің бәрі бізікі болып қалған. Соның барғанда қайтадан жаман балаға келіп орналасқан мына жаңағы ескекпінді дейміз ғой. Ескекпіндіге келіп орналасып одан жаман балаға жарысы жаман балаға орналасып соның ақыр аяғы мынау разъездің 23-ші разъездің қасында қазіргі екпіннің орналасқан жері сонан қоныстандық қой кейін содан 41-ші жылы бұл қалқоз күршекті, мақтекті көбісі, таректі, онда күрш онша көп болмаған. Тары, бидай, жүгері. Сонда жаға көрсетіп өте жақсы болған. Бидайда түк болған, жердің бәрі тың қандай жақсы. Қалқоздың бастығы, Жаңаш, қалқоздың бастығы Жаңаш болған, сосын жаңа Дәуренбек болған оның орынбасары, сосын жаңа Кішбай. Дәуренбектің формасы қандай еді Дәуренбек? Дәуренбек Ескбай сияқты денелі адам тұғын. Ескбайға формасы соған келе ме? Содан барғанда бидай екен, жаман баланың үстіртінің бәріне бидай екен. Содан Рахым бар, мен бар, Мәден бар, біз тары қорайтын тұғымыз. Жа каникулға шығамыз ғой, каникулға шыққаннан кейін бидай қораймыз, тары қораймыз, ағыбай бар, тасыбай бар. Бір күні сол сақпамен тары қорып жүрсек, мына өменің нағашысы, өменің әкесі бар Өмірәлі, соның кемпірінің інісі Бәкір. Сол бригадир тұғын. Бәкір деген Алмасбаев Бәкірден бөлек Бәкір? Жоқ, бөлек қой. Сол атпен келе жатыр екен уайқайлап тымақ. Бәкірді Аманжолдың әкесі ме? Оның баласы жоқ. Одан бала қалмаған. Соғысқа алып кетті де. Сол үшін. Әйелі бір рет байға тиіп кетті. Бірақ ана өмен бар ғой, өмен. Өменнің шешесінің інісі. Сол уайқайлап келе жатыр екен атпен шауылдап бір. Ой, соғыс деп. Бәріміз жиналдық. Он шақты бала. Ойбай не болды деп бәріміз жүгіріп кетіп, аттан түсіп жылап. Ойбай Германия соғыс ашыпты Совет үкіметіне. Соғыс, ойбай соғыс, жаман қырғын соғыс. Бәріміз де кететін болып, құритын болды. Соғып отырып бәріміз де жыладық енді не қыламыз. Содан басталды ғой. Бір күні 12 адам алды, бір күні 35 адам алды, бір күні 18 адам алды, бір күні 12 адам алды. Келді, сыпырып, әкете берді. Әне, соны 43 жылға дейін адам болмады ғой. Соғыстың аяқ жағы анандай болды. Содан соғыс аяқталып, 45-ші жыл соғыс бітеді. Соғыс біткеннен кейін осы жаңаштар келді ғой. Қалқоз бастығы болған жерде басқарып, тақыр көл жанынан жайылма жағында болды. Шаруашылық жаман болған жоқ, жақсы болды. Баяғы кәдімгі жаңағы берген малдардың тұқымы көбейе берді. Екпінді қалқозының сүті көбейді, малы көбі, қара малы көбейді. Баяғы 1012 бас қара көлген, 12 мың қой болды. Сөйтіп алдыңғы қатарлы
шаруашылық болды ғой, екпіні колхоз деп, екпіні колхоз аудан бойынша аты болып кетті. Сонымен мына қойды да әке беріп жіберген осы жаңа Бәуен Қожан менен Жүсіп. Жүсіп екі. Елге Жүсіптен қандай кісі формасы? Ой, ұзын бойлы келген, ақсары келген кісі. Ауданда сөзі өткір сондай адам тұрған. Алмасбайдың баласы ғой Жүсіп. Әркім Жүсіп. Алмасбай деген атаның баласы. Алмасбай деген кісі, я кісі болған ғой ол үлкен. Ә, Алмасбай үлкен. Сонымен барғанда 41-ші жылы соғыс басталып кетіп 132 адам кетті ғой. Содан, я 132 адамнан бәрі жоғы 33 адам кетті, басқасын бәрі кетті ғой. Ал енді мынау жаңағы жоғары жақта баяғы жер ауды ғой, ашаршылық болды, сосын байқұдақ деп ұстайтын болды, жер ауып кетті ғой көбісі. Сосын жаңағы ағаларымыздың көбісі әскерге алатын болғаннан кейін Тәжікстан, Өзбекстан, Қырғызстанға кеткендер қатын бала шағасын ауылға алып кетті, 12 күннен кейін, 10 күннен кейін соғысқа кете берді ғой. Сол бойы Алла Акбар жоқ қой. Бірақ анау жай елге тастап кетейік, мына бала шағаны деп елге бала шағаны тастап кетті ғой.